премьер-министр Олжас Бектенов өңірлердегі отандық агроөнеркәсіп кәсіпорындары өкілдерімен кеңейтілген форматта кездесу өткізді. Жиында ауыл шаруашылығы саласын қаржыландыру мен агроөнеркәсіп субъектілерінің ұзақ мерзімді мемлекеттік қолдау тәсілдері қаралды. Және астық жинау науқанының барысы талқыланды. Сондай-ақ ауыл шаруашылығы министрі Айдарбек Сапаров және Ақмола, Қостанай, Солтүстік Қазақстан, Жамбыл облыстарының әкімдері саладағы атқарылып жатқан жұмыстар туралы баяндады. Мемлекет ауыл шаруашылығы саласын жан-жақты қолдау және оған қолайлы жағдай жасау бағытында қажет шаралардың барлығын қабылданып келеді. Соған сәйкес бизнесте ашық әрі адал жұмыс істеуге тиіс. Әйтпесе біз бөлінген қаражаттың тиімсіз жұмсалуы, жалған есеп, шындыққа сәйкес келмейтін деректер беру сияқты жағдайларды көріп отырмыз. Мұның барлығы жеңіл пайдаға құнығып жасалынатын заңсыз әрекеттер.